Ұлттық құрама спортшысы Никита Чурикин оңтүстік Кореяның Чхангвон қаласында өтіп жатқан жасөспірімдер арасындағы әлем чемпионатында нысана көздеген әлем чемпионатында ел қоржына алтын медаль салды. Никита Чурикин кіші калибрлі тапаншамен 25 метрден оқ атуда қарсылас шақ келтірмеді. Жеңімпаздардың бапкері Рашид Юнысметов. Қытайлық Чан Чихао күміс жүлдеге ие болса, үздік үштікті жарыс қожайыны Сук Джин Хонг түйіндеген. Айта кетейік, қазіргі уақытта Қазақстан құрамасы бір алтын медальмен жалпы есепте 8-ші орынға көтерілді. Чханвондағы әлем чемпионаты 25-ші шілдеде аяқталады. Биылғы бәсекеге 45 елден 600-ден астам спортшы жиналды.